Жамбыл облысында жыл басынан бері 10 сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторинг жүргізіліп, оның қорытындысымен 23 сыбайлас жемқорлық тәуекелдері анықталды. Бұл туралы баспасөз алаңында жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Жамбыл облысы бойынша департаменті басшысының бірінші орынбасары Ернар Мақажанов айтты. Спикердің айтуынша, мониторинг пен ауыл шаруашылық техникаларды тіркеу, елді мекенді сумен қамтамасыз ету, арт спорт саласы, автокөліктерді бастапқы тіркеуден өткізу бағытындағы құқық бұзушылықтар белгілі болды. Мысалы, айтатын болсақ, мониторинг нәтижесінде агроөнеркәсіптік кешен субъектілерін субсидиялауға бөлінген бюджет қаражатын ауыл шаруашылық басқармасының лауазымды тұлғаларымен ұрлау дерегі анықталып, тексеру жүргізілді. Бүгінгі таңда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі 190-шы бабымен 3-ші тармағы 3-ші бөлігімен 1-ші тармақшы бойынша қылмыстық іс сотқа жолданды. Онымен қоса департамент күнделікті сатып алудың бірыңғай терезесі арқылы мемлекеттік сатып алуға мониторинг жүргізуде. Нәтижесімен жолданған ұсыныстар негізінде мемлекеттік органдар мемлекет сатып алу жоспарлары қайта қаралып, 326 миллион теңгені астам бюджет қаражатын үнемделді. Ернар Әпсейітұлының айтуынша, Мерке ауданы әкімдігінің мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің мәдениет үйлері мен клубтарының орталықтандырылған жүйесі 2000 бірлік ыдыс-аяқты 24 миллион теңгеге сатып алмақ болған. Ұсыныс негізінде жоспар қайта қаралып, 23.9 миллион теңге үнемделді. Мағжан Орынбасар, Ислам Құдиярбек, Ерболат Жақаш, 77 News.